Эфирде құдіретті қылқалам. Біз елордамыз Нұрсұлтан қаласындамыз. Бала кезінде әншілікті армандаған, кейіннен журналистиканың оқуын бітірген. Бүгінде елімізге белгілі Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері суретші Сейсенхан Махамбетпен таныстырамын. Бұл суретшінің өмірі мен шығармашылығында ерекшелік көп. Күрт бұрылыстар да баршылық. Бала кезінен үш өнердің басын тоғыстырғысы келді. Қай салаға түсуге де дайын еді. Романтик баламыз ғой. Өсіп келатыр біз жер жүрде. Анау болғымыз келеді, мынау болғымыз келеді. Біздің өзі семья, жанұямыз өнерге, музыкаға әсіресе жақын болды. Өйткені менің ең үлкен ағам Аллайхан Орынбекұлы, ол кісі баяғы Қызылордада 60-шы жылдары құрылған Сыр сұлу ансамблінің алғашқы әншілерінің мүшелерінің бірі болды. Сол алдыңғы дөңгелек қой, сен не дейсің, сол ағаларымызға еліктеп, мен де ән айтып, тіпті біздің тұқымымызда бар әншілік. Сонда ағам сияқты әнші боламын деп, жаңағы опера әншісі боламын, ол кісі көбінде Ермек Серкебаевты айта беретін. Осылай әнші болуға іштей дайындығы болды. Бір ауданың Ермек Серкебаевы атанған, ағаның жолын қумақ еді. Бірақ талантының басқы қыры таразының табағын басып кеткен. Себебі балалық пен бозбалалық уақыттың біразы құм ішінде өтті. Құмның бояуы ерекше. Сол бояуларды көңілде сақтап қоймай, қағазға түсіріп, қайталағыз келді. Бірақ менің әкем орта шаруа, малшы болды. Кейіннен апайым комсомолдық жолдамамен мал бақты, соған көмектестік. Қызылқұмда жүрдім, Айдалада жазғы каникул кездерінде. Әкемізге көмектестік. Көктемде жаңа каникулда демалыс кездері оқушылардың келіп көмектесеміз, қозы бағамыз, қой бағамыз. Соларды аралап даланың кеңдігін көреміз. Арманшыл бала болдым, суретші де болғым келді. Жаңағы ағаларыма, әпкелеріме жылайым, маған бояу әкеп беріңдерші деп Алматыдан, Шымкенттен. Сол келеді кішкенде кішкенде мынандай бояулар, гуашь, акварель, бір рет майлы бояу алып келгенде қандай қуанған. Алғашқы майлы бояумен жұмыстарын жасай бастадым. Секе, енді мына біздің құдіретті қылқалам бағдарламасында көп сұрақтар туып жатады. Жалпы көбісі мына суретшілер жайында. Суретшінің өмірі, суретшінің болмысы, суретшінің өмір жолы, қалай білім алғаны, кімдерден үйренгені жайында көп айтылады негізінде. Бірақ мен қазір сізбен сұхбаттасып отырып, мына алдымызда жатқан бірнеше кітаптардың ішінен бір-екі кітапты көріп, соның бір бетін ашып, бір-екі сауал қойсам деп ойлап тұрмын. Мына жерде қолыма әрине бірінші Абайдың қара сөздері, Абайдың кітабы еніп отыр. Екінші Қадыр Мырза Әлінің де кітабын көріп отырмын. Мен үш жерде бір сауалды осы Абайдың тілімен қойғым келіп тұр сізге. Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма, қолымды мезгілінен кеш сермедім деген төрт жолды оқып отырмын. Суретшілік өмірге қолыңызды кеш сермеген жоқсыз ба? Ол суретшілікке кеш келгенімен ішкі дайындығы мол еді. Өмір жолы ойдағыдан басқаша бұрылып, Сейсенхан суретшінің де, әншінің де емес, журналистің оқуына түсті. Шағын хабарлар жазып жүрген бозбала енді көлемді газеттердің бетіне шығатын мақалалар жазуды үйрететін ұстаздардың қолына түсті. Өзі сияқты қалам кезенген жас әріптестердің ортасына топ ете қалды. Журналистика факультетінде қаламгерлерді көп оқыды. Әсірленді. Содан оқыған әңгіме, повест, романдар, желісімен иллюстрация жасауды әдетке айналдырды. Оларын жинай беретін. Оралхан Бөкеевтің шығармалары әсер етіп, соның повестеріндегі оқиғаларды бейнелеп, көп суретте салған. Бір күні қаламгермен республикалық кітапханада кездесу өтетін болды. Сейсенханға жолдастары жазушыға суреттеріңді апарып көрсетсеңші деді. Алып бардым. Жаңағы телехабар түсірушілер қуанып кетті, бірақ бір әдемі нәрсе екен. Осыны бір қыстым.
siz kimge Oralhan'ga tavsiyeniz deyip sonradan Oralhan'ga ben söyleyip tavsiyedim. Sol video arşivde her günkü deyin saxtalgan. Sol kezdesu menin bir bolaşaq ömürüme bir yol açqanday boldu. Sonu tapsırdım, odan keyin Oralhan ağa men jaqsılıp kettim. Sol tanıştıktın sonu jurnalist diplomın algan jas maman Сейсенханның Қазақ әдебиеті газетіне қызметке тұруына жалғасты. Мұнда өнер бөлімінде тілші болды. Студент кезінде бір газеттің тапсырмасымен алғаш суретші Камиль Мулаш туралы мақала жазып, бұл салаға қаламы ұшталып қалған. Камиль онда Қазгу қалашығының оқу ғимаратының ішін безендіріп жатқан. Оның белгілі картиналарын көріп әсерленетін. Соның автормен кездесуге қолшына келген. Мақаласы шыққан соң да суретшімен жиі жолығып тұрды. Майлы бояу, багет, палитраны сол кісі көрсетті. Бірақ студент кезінде Сейсенхан қарындашпен иллюстрация жасағанымен майлы бояумен салынатын картинаға жүрегі дауламаған. Ал газеттің өнер тілшісі болған соң суретшілер әлеміне тереңдей түсті. Атақты суретшілердің шеберханасында отырып, ол шығарма қалай жазылады, сүрешілік деген не деген нәрсені ұзақ жылдар бойыма сіңіріп, осы кезге 40-тан асқанға дейін оның өзі бәрін тастап, сол өзде сүрешшіде болғым келді. Каспиге барып, жаңағы документ тапсырып, бірақ экзаменнен кеш шығып қалып, түсірмей қалған жағдайым бар. Каспидің құдыграфында документ тапсырып, құжат тапсырып, бір экзаменіне бардым, екінші экзаменінде ұмытып кеттім, ұйықтап қалдым ба, бірдеңе болды, соны кешіп, сол кейін түспей қалдым, сырттай оқуға. Кейін атағы туған жеріне суретші ретінде жетті. Қазақстанға да солай танылды. Суретшілер одағының мүшесі Қазақстан көркем академиясының академик атанды. Халықаралық Тұран сыйлығының лауреаты болды. 2021 жылы көктемде Түркістан қаласындағы Конгресс холл кешенінде Ұлы дала дастаны жеке шығармашылық көрмесі өтті. Оған автор 53 шығармашылық жұмысын апарып, өнерді бағалаушы жерлестерінің талқысына ұсынды. Құм арасында өскен әнші де, журналист те болғысы келген бала 60-тың асқарына шығып, туған топыраққа осындай абыроймен оралды. Түркістанда үлкен кең ауқымды көрмем өткеннен кейін қайтып келіп осы жұмысты бір мәселес кіші бір ханама келіп бір кішкене шабыттанып бір жұмыстар бастайын деп бұрынғы ескі жұмыстардың материалын қарап жатсам осы бір жұмыстар шыға келді. Бұл аяқталмаған жұмыс еді. Сол қарасам артына қарасам 2010 жылы. Соны қазір бастап жазып жатырмын. Менің бұл әдісімде бір шығармамен отыра бермеймін. Бірінші картина қатар жазу өзінің күнделікті әдіс тәсілім солай. Сондықтан мен оны біраз жандандырдым. Өйткені енді кеше мына бір жұмысты бастаған едім. Мен енді жаным пейзаж ғой. Әуелде художник суретші болып бастағанда осы пейзаж жанрында жұмыстар жасап танылған. Бұл менің жаным, пейзаж деген бұл кеңдік, мына табиғатқа деген махаббаттан туады. Ол 40-тан астам халықаралық және республикалық көрмелер мен симпозиумға, пленерге қатысты. Беларусь республикасында 2 рет жеке көрмесін өткізген. 2018 жылы республикалық Төлеби және оның заманы көрме байқауынан бірінші орын алса, 2019 жылы түрленген Түркістан суретшілер көрме байқауының бас жүлде иегері атанды. Түрлі тақырыптағы картиналары Нұрсұлтан, Алматы, Атырау, Қызылорда, Жамбыл, Шығыс Қазақстан облыстарының музейлерінде, Қытай, Түркия, Ресей, Венгрия, Беларусь, тағы басқа елдердегі жеке қорларда тұр. Туған жері Түркістан облыстық бейнелеу өнері музейіндегі 12 пейзаж және тарихи жанрда жазылған кескіндемелік жұмыстарын жерлестеріне тарту етілген. Бүкіл Қазақстанды аралап сол
симпозиум пленерлерге катсамын, көп көлк мен жүрөмүн. Сүрөтчү болгондан кийин биз өнсүз чыгып келе жатып, бүкүл табигаттын ар мезгилинде, ар саатында күнүн көрүп отурабыз. Сууну көргөндө түшө калып кейде этюдтер жазамын. Ол этюд деген энди өздөрүңүз билесиздер, байкау дейт. Этюдтун көп көмөгү тиет. Бир таш кызыктырат, бир сәт, бир состояние кызыктырат, бир көрүнүштөр кызыктырып калат. Сону әбжил, сону бир неге шагын форматтарга түшүрүп алабыз. Сону алып келгенден кийин мастерской шеберханага, сол шеберханада содан барып ойтуат. Ол Орал Таңсыкбаевтың шығармаларына түйсінеді. Алғаш рет атақты суретшінің картиналарын студент кезінде Алматыдағы Кастеев музейінен, одан кейін суретшілік бағытқа ден қойғанда иллюстрациялық кітаптардан көрді. Таңсықбаев творчествосы өз үшін темір қазық іспетті. Бағдарға айналғанда Ташкентке арнайы барып музейін аралады. Таңсықбаев шығармашылығын зерттеушілермен және музей үйін сақтаушылармен сұхбаттаса келгенде оның этюдті көп салып, содан композиция құратынын білді. Тасты бір жерде, таудың шыңын басқа жерден, көктерін тағы бір тұстан етюд етеді. Ағашты және басқа жақтан көріп, сол қалып салып қояды. Кейін Таңсықбай осының бәрін бір картинада біріктіреді екен. Осы тәсіл Сейсенханға ұнады. Осындай жолмен ізденгісі келді. Сол есіме қатты менің әсер етті. Кейінгі көптеген шығармаларымда мен жасаған кезде нақты бір географиялық орынды алмаймын. Өзімнің фантазияма байланысты композиция құрып, соның негізінде шығарма жасаймын. Картина, пейзаж жасаймын. Мынау қазір алдымызда қазір мынау жазып жатқан жұмысымның көрінісі алғашқы бірінші этабы. Бұл бірінші кезең. Бұл мұндай картиналар 3-4 сеанс салу арқылы бітеді. Сейсенханның шеберханасындағы шығармашылық уақыт кезінде картинадан картина, тақырыптан тақырыпқа ауыса беруі тура сондай. Бір ерекшелігі қандай болмасын, картинаны бастағанда бар бояудың ішінде алдымен күлгін түсті таңдайды. Соны жақсы көреді. Халықаралық тілде ультрамарин аталады. Осы бояу дайын қалпында жоқ. Оны көк түске қызылды, содан кейін ақ түсті қосып шығарады. Кейбір классиктер шығармасына қарасаңыз, аспан көк көмбек, бірақ таза свет алмаған бір свет. Оның бірнеше светті араластыру арқылы сол фотографияда қарамасаң свет бөлі. Ол тақтай деген көк свет болып тұрады, жарық. Бірақ мына живописьтің бір құдіреті, живописьтің өзінің бір ерекшелігі, оны алуан түрлі светтерді араластыру арқылы жазылса, шығарма өзі толыққанды көрінеді. Бірақ оның бер жағында кеңістікте қанша предметтер, мысалы пейзажда жоталар салынады, шыңдар салынады, мысалы тау көрінісі ғой, тау аңғарындағы көрініс. Осы неде әртүрлі алыс жақындығы басқасы бар. Осылардың бәрін сенімді адам көрерменге қараған кезде сеніп, соған қарап, бір таудың ортасында тұрғандай ауаны, бір таудың салқын ауасын, таза ауасын сезінетіндей бір дәрежеде көрермен сондай бір сезімге бөлену керек. Сол үшін суретші барын салып, соны шынайылықты беруге тырысады. Жалпы шығармашылықтың қай саласында болсын, оның өкілдері табиғатты өз туындысына тиек етеді. Өйткені олардың бәріне шабыт ортақ, адамгершілік, ізгілік ортақ және жер шары да ортақ. Әдебиетпен салыстырсаңыз, музыкамен салыстырсаңыз, басқа да өнердің басқа түрлерімен салыстырсаңыз, бәрінің табиғаты бір. Бізде жаңағы сөз, ақындар өзінің поэзиясын, өзінің лирикасын, өзінің сезімін поэзиямен береді. Прозада жаңағы қара сөзбен береді. Композитор өзінің әуенімен, дыбыспен, дыбыстың үйлестіру арқылы беріледі. Бізді қарап отырсаңыз, 7 нота ғой музыка. А біздің суретшілердің ішінде бояу
жети бояу негиз. Сол жети бояудан сан түрлү реңк, сан түрлү түстү араластырып алып чыгарасыз. Ал музыкада жети нотаны эле сонун үйлөштүрүп, композиция куруп, сонун үйлөштүрүп алып. Эч ким бурун ойлоштурмаган адем музыканын оралымын табат. Поэзияда да сондай. Biz süreçine süreçi ahında ahın kompozitör kompozitör deyip karama olur çağırmaçlık adamlar bırak tabiqatı bir. Süreççinin bu oyu Qazaqtın ataqtı filosof ahını bolğan Jumekin Nazimedeniftin ölüngderimen ustasadı. Jumekinde de däl osunday jeti boyau attı jır kitabı bolğan. Süreççi şeberxanasında munday ahındardın talayının kitabı tur. Qılqalamın Сергітетін сәтте Сейсенхан қолына үнемі өлең кітабын ұстайды. Сеге тағы да осы ұлыларға жүгінсеге. Әрине, мына жерде Левитаның кітаптары жатыр. Мына жерде біздің белгілі Қазақтың мықты-мықты суретшілерінің кітаптары мына дастархан бетінде жатыр. Оның бәрін ашып, әрқайсынан жақсы-жақсы сөздермен керемет картиналарын әңгіме қылуымызға болады. Бірақ мен тағы да осы Өзіңіз журналист болғаннан кейін, өзіңіз жазушы болғаннан кейін қайтадан осы философиялық ойымды мен біздің Қазақтың ұлы ақыны Қадыр Мырзалиннің поэзиялық бір інжу маржанынан алсам деп тұрмын. Тағдыр бұлты аспаныңда жүр шұбап, сарғаяды сүмбіледе жүр шұбақ. Өмір деген бірде көктем, бірде қыс, өмір деген бір көлеңке, бір шуақ дейді. Өміріңіздің көлеңкесі мен шуағын түсіндіріп өтсеңіз. Бірінші Абайды жақсы көремін. Одан кейін осы Қадырды. Бір оқып қалсаң, көп нәрсе өзіңе ой салады. Өмір деген лапып тұрған ұстара, ажал келсе қайтусың тұстары деп жазған осы Қадыр ақын ғой. Қандай керемет. Нақты, ашық, айқын. Ал енді біз мына Астананың бір ең орталығы Байтеректің жанында келе жатырмыз ғой. Осы Байтеректің ар жақ бер жағында қаншама етюдтер жаздыңыз? Біздің мына 30 жылда жеткен жетістігіміздің үлкен бір көрінісі осы Астана. Өзім осы Астанаға көшіп келгелі 20 жылдан аса уақыт, 20 жылдай болды. Алғашқы жылдардың бірі болып көшіп келдім. Бұл кезде жаңадан салынып жатты. Бірақ Астананың осынша әдемі қала болып көрінетініне мен сендім. Мен осы аймақта тұрдым бұрындары. Осы әдеппеде осы жерде тұрдым. Осы ылғи етін қобдишамды арқалап келіп, осы жерден осы Бәйтеректі, осы жаңа қаланы көптеген етюдтер жаздым. Солардың жиынтығы ретінде Шуақты күн деген Шуақты күн деген картина жаздым. Ол альбомда бар. Ол картина музейлерде тұр. Бірнеше жерден маған соны қайталап салдырып, осы біз картина бізге ұнай шығарма деп, сол өзінің құтты орындарын тапты сол картина. Сейсенхан арқа төсінен көкке бой созған қала бейнесін ғана емес, оны қақ жарып ағатын Есілдің майда толқынын талай рет ерекше күлгін бояумен кенепке түсірді. Ол Есіл өзеніне қарап, Қазақтың өзіне тән мінезін таниды. Тыныш, бояу бірақ ағып жатыр, қозғалыста. Тұрып қалмаған су. Халықта оның өнері де сол сияқты болуы керек. Оның ішінде елірді қылқаламын ұстаған қауымы да. Бала күнімде шешем айтушы еді. Қалам ұста, шырағым, қаламда құдірет бар. Қалам сені мұратыңа жеткізеді. Қаламнан айырылма, қалам ішінен нан тауып же. Қаламға махаббатың ауысын, қаламды жақсы көр, қаламды сүй дейді. Ол қалам деген не? Барлық сол қаламнан тұрады. Нотаны да қаламмен жазады. Суретті өзің қылқаламмен суретін салады. Жазушы өзінің барлығы ойлап нәрсесін қағазға салып қаламмен түсіреді. Барлығы қаламның ішіне байланады. Сезімі адамның суретші болсын, басқа болсын. Тасқа басылған қаламмен жазылғанды балталап құрта алмайсың дейді. Ол тарих. Барлық дүниеде адамзаттың бүкіл жаңалығы әлемге осы күнге дейін жеткенін қаламның құдіретімен жетіп отыр. Соның бір парасы бейнелеу өнері болса, қанша классиктеріміз
осы шығармаларын қылғаламмен жазды. Құдірет деген сол. Ол қандай бір сезімге бөлейді. Музыка болсын, әдебиет болсын, живопис болсын, қандай архитектурал барлық сызбалар сол қаламның құдіретімен келеді. Қаламның құдіреті деген сол.